алейкум, құрметті жиналған қауым күнделікті бір күнде бір аяттың тәпсірі бойынша уағызымызды жалғастырамыз бүгін бақара сүресінің екі жүз қырық үшінші аятының иншалла айтатын боламыз бұл аятта алла тағала былай дейді астағиду биллаһ ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون الله تغلب بلاياتا محمد بلأ ومحمد سن أدمدر أيت ول موندغن أدمدر من أدمدر өлімнен қорқып жұрттарынан шыққандарын көрмейсің бе алла оларға өліңдер деді сонан соң оларды қайта тірілтті күдіксіз алла адамдарға кеңшілік иесі дегенмен адамдардың көбі шүкірлік қылмайды дейді бұл жерде айтылып жатқан аяттың тәпсірі мұхаммед пайғамбардан бұрын яғни алдыңғы үмметте мынау Израил әулеті Израил әулеті Израил әулетінен бір мыңдаған адам кейбір риуаяттарда олар 8 мың адам болған еді дейді кейбір аяттарда онанды көп қып келтіріп 40 мыңға шейінгі аралықта айтады сонша адамдар мынау дәуаран деген бір ауылда тұратын еді дәуаран деген бір елді мекенде тұратын еді олардың елінде әлгі оба ауруы шығады оба ауруы шыққаннан соң бұл жерде ауру шықты біз енді өлімнен қашамыз деп олар сол үдере көшіп басқа бір жерге көшіп барып тұрады бір жазықтыққа барып сол жерде тұрған кезде олардың барлығы сол жерде қайтыс болады олардың барлығы сол жерде қайтыс болады сонан соң ол жерге азқи деген бір пайғамбар алла тағала пайғамбарды жібереді ол кісі алла тағаладан дұға еткенде әлгі адамдардың бәрі қайта тіріледі екен барлығы тіріліпуа аллахым сен барша кемшіліктен пәксің саған мақтаулар болсын сенен басқа құдай жоқ деп барлығы құлшылық етеді бұл жерде айтылып жатқан мағына не алланың тағдырынан қашып құтыла алмайсың деген мағына адамдар бір жерде оба ауруы шыққан болса алла елшісі айтады егер бір жерде бір жұқпалы індет тараса ол жерден қашып кетуге болмайды екен сол жерде қай жерде сондай індет шықса міне сол жерден кетпей отыру керек екен егер сондай бір жерден індет шыққан болса ол жерге тәуекел қылып кете беруге болмайды екен омар раздиаллаху анхудың заманында мынау сирия шам елінде қазір біз сирия дейміз шам елінде сондай жұқпалы індет тарайды омар радиаллаху анху келе жатып сол сирияға келе жатып жақындағанда ол жақта індет тарап жатқанын естіп алла елшісінің маған айтқаны бар егер бір жерде осындай жұқпалы індет тараса ол жерден кетпей отырыңдар ал өздеріңде ол өз жерге бармаңдар деп сол жерден ол артқа кері қайтып кетеді өткен жылы алдыңғы жылдар біздің де елімізде емес бүкіл дүние жүзінде бір жұқпалы індет тарап міне сол уақыттарда осы хадистер жиі имамдарымыздың айтып жүрген уағызында болды осы хадис имамдарымыз жиі айтып жүрді бұл аятта да біздерге алла тағала сол бір қауымның жағдайын біздерге ескертеді Олар да осы жерде індет тарады біз бұл жерден кетейік деп еді бәрібір ажалы жеткен екен сол індеті жоқ жерге барған кезде де олар бәрібір жандарын тапсырып сол жерде қайтыс болады артынан бір пайғамбар келіп оларды қайта тірілтіп оларға міне сендер өлімнен қашып құтыла алмайсың біздің қазақта да бар қорқыт ата да бар қай жерге барсаң да қорқыттың көрі деген сөз бар қазақта қайда барсаң да ажал сені күтіп тұр егер уақытың келсе бәрібір қашып құтыла алмайсың деп біздің қазақта да айтылғандай бұл аятта да біздерге алла тағаланың ажалы қай жерде жазылған болса бәрібір одан қашып құтыла алмайтындығымызды осы аятта түсіндіріп отыр әлгі сегіз мың адам да алла тағала оларды қайта тірілтіп алланың ажалынан құтыла алмайтындығын оларға көрсеткен кезде олардың бәрі субханака уа Ва алла уа аллахым сен барша біздің жаратушы иемізсің сен барша кемшіліктен пәксің саған мақтаулар болсын сенен басқа құдай жоқ деп барлығы тән алып алланың құдіретін мойындайды екен міне біздерге де осы аятта алланың ажалынан ешқандай қашып құтылу жоқ екендігі және сонымен қатар бір індет тарап жатса басқаларға жұқтыру қоймау үшін сол жерден індет тарап жатқан жерде болып қалсақ ол жерден кетпеу керек екендігі егер бір жерде індет тарап жатқан жер болса ол жерге тәуекел етіп бара салуға да болмайтындығын осы аят бізге үйретеді міне ислам шариғатындағы ә, мынау ә, жұқпалы індетке күрес қарсы күресудің әдісін осы бір аят біздерге үйретеді екен алла тағала баршамызды амандышылықта сақтасын енді әльхамдулилля мынау жұқпалы індеттің беті керік қайтып жамағатымызбен міне иық тіресіп құлшылығымызды жасап жатырмыз осы мамыражай күнімізден алла тағала айырмасын жақсы күндерге бұдан да тыныш бұдан да мамыражай күндерге жете беруімізді алла тағала нәсіп етсін аллаху акбар